Саламатсыңдар ма балалар, сендер мен математика пәнінің мұғалімі Бердіғұлов Жандос. Жалпы білім беретін мектептің 6-шы сыныбына арналған математика пәні оқулығы авторлары Әбілқасымова, Кучер, Жұмағұлова. 2018 жыл мектеп баспасы. Сол оқулықтың 40-шы параграфы жазықтық перпендикуляр түзулер мен кесінділер. Так, сабағымызды бастайық. Алдымен жазықтық деген екен, жазықтықтан бастаймын. Жазықтық деген не? Жазықтыққа не мысал бола алады? Жазықтыққа мысалға біз жазып отқан дәптердің беті, иә, тегіс. Партаның беті тегіс. Тақтаның беті, үйдің бөлменің несі? Стенасы. Тағы не бар? Телевизордың беті деген сияқты мысалдар бола алады жазықтыққа. Бірақ бұл заттар шектелген, ал жазықтық шектелмеген. Мысалға мына жазықтықтың бір бөлігі деп алатын болсақ, ол жазықтық негізінде қалай шектелмеген, былай да, былай да, былай да, ешқандай рамкасы жоқ, шектелмеген. Так, енді жазықтықты еске түсірдік, енді кесінді мен түсуді еске түсіріп жүрейік. Алдымен нүкте, нүктенің латының бас әрпімен белгілейді. Мысалға бізде нерден А деген нүкте берілсін, мынау бізде Б деген нүкте болсын. Екі нүктені қосатын болса қысылышпен бізде не пайда болады? Кесінді пайда болады. Ол қандай кесінді? А, Б кесіндісі немесе керісінше Б, А кесіндісі деп оқи берсең де болады. Немесе Б, А несі кесінділер. Кесіндісі. Так, енді мысалға түзуді тағы бір кесінді мысал келтірейікші. Мынау С деген нүкте болсын. Мынау мысалға Д деген нүкте болсын. Осы екі нүктені қосатын болсақ, С пен С кесіндісі пайда болады. Кесінді шеткі екі нүктемен шектелген. Ал шектемей кесіндіні екі жаққа қарай созып жіберетін болсақ, түзу пайда болады. Түзу шектелмеген. Былай да, былай да. Сонымен түзуді латынның екі бас әрпімен немесе бір ғана кіші әрпімен белгілейді. Мына түзуді біз сды түзу деп атасақ болады. Немесе керісінше қандай д с түзуі деп атасақ болады. Енді айттық қой, түзуді латынның кіші бір әрпімен белгілеуге болады деп, иә. Мысалы мына жерден тағы бір түзу алайық. Мысалы былайынан орналасын ол түзу. Бұны мысалға латының кіші к деген әріпімен берілетін болсақ, бұл бізде қандай түзу болады? К түзуі болады. Енді бүгінгі тақырыбымызға, негізгі тақырыбымызды бастайық. Бұл бітті.